Мен Ресейдің президентін қолдаймын. Не үшін? Соғысты қолдайсыз ба? Осы спецоперацияны қолдаймын. Спецоперацияда ойлайсыз ба? Е, спецоперацияда ойлаймын. Мен ойлаймын, осы жазға дейін Зеленскийді өзінің халқы ұстап сотқа береді. Сондай болады. Соғысты қолдаймын дегеніңіз кәдімгідей сезініп айтып тұрсыз ба? Украинада қазір мысалы күнде күнара бір қалаға шабуыл жасап жатыр ғой. Ресей әскері, Ресей техникалары. Кәдімгі бейбіт адамдар тұрғын үйлерге бомбалар түсіп жатыр. Бейбіт адамдар қырылып қалып жатыр. Сіз айтасыз, соғыс. Енді соғыстан не өзгереді? Ең бірінші бүкіл әлем мысалы Путинді айыптап жатыр ғой, Украинаға басып. Бүкіл әлем емес. Мен жаңа айттым ғой сізге. Халықаралық ұйымдардың бәрі. Бүкіл әлем емес. Санкция салып жатыр Ресей. Ол санкцияны салып жатқан Америка. Сіз сияқты ойлайтын әріптестеріңіз көп па парламентте? Жоқ. Бір, екі үш адам бар шығар. Соғысты қолдайды. Соғысты емес, сіз енді айтамын ғой, сіздер журналистер. Өз сөзіңізден айтыңыз. Мен соғысты қолдаймын деп. Украинадағы спецоперацияны қолдаймын дедім. Украинаның билігінде қазір кімдер отыр дейсіз сонда? Нацистер отыр. Тура Ресей билігінің репликасымен сәйкес келеді деген сіздер. Может, сәйкес келетін шығар.